Саламатсыздар ма, құрметті достар? Менің атым Бақытхан. Мен сіздерге бүгін өте пайдалы, әйел адамдардың сұранысқа бай, әйел адамдар сүйіп пайдаланатын мынандай Озон Анион төсеніштерімен таныстырғым келіп отыр. Мынандай кейс ішінде 19 штук. Күндіз пайдаланатын, түнде пайдаланатын, күнделікті пайдаланатын мынандай үш түрлі төсеніштен тұрады. Енді бұл төсеніштер оттегінің белсенді оттегінен тұрады. pH тепе-теңдікті жақсартатын, иісті жоятын, жайлылық беретін, сенімділік беретін өнім. Сіңіру қабілеті, сіңіру өте жоғары, сондықтан да киімді ластамай, ағып кетпейді. Мына созылмалы аурулар, қабыну процестерін жақсартады да, мына стресстен, қолайсыздықтан, сенімсіздіктен, жайсыздықтан адамды арылтады. Сонымен қатар оттегінің жоғарғы белсенділік болғандықтан, одан кейін ауа өткізгіштігі жоғары болғандықтан, қан айналымын жақсартып, зат алмасу процесін жақсартады. Одан кейін бұл әйел анатомиясына сәйкес, әйел адамның нәзіктігіне сәйкес, ультра жұқа, 100% табиғи, пайдалануға тиімді.